Батыс Қазақстан облысында 25 жастағы Айдана Досқалиеваны өлтірді деген күдікпен ұсталған Бекболат Хасанғалиев тағы бір бойжеткенді зорламақ болған. Жан түршігерлік оқиғаны естігеннен кейін Мәскеуден арнайы Оралға келген қыз осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, бір жыл бұрын ақ түсті Жигули жүргізушісі оған күш көрсетіп зорламақ болған. Оралдық жас қыз аты жөнін жариялауға бетін көрсетуге жүрексінеді. Ақ түсті Жигули жүргізушісінің достарынан қорқып жүргенін жеткізді. Өзінің айтуынша, былтыр қаңтарда таңғы сағат 4-те түнгі клубтан шығып таксиге мінеді. Алайда әкесінде жүргізуші бойжеткенді зорламақ болып күш көрсеткен. Ерс әрекетінен түк шықпағаннан кейін ұрып соқса керек. Оның құрығынан құтылған қыз полицияға шағымданған. Взяли заявление. Полиция шақырдық, кейін олар оны екі аптадан кейін тапты. Сосын тергеуші түн жарымда машинаға міндің деп өзімді кінәлі етті. Ол мені жол ақысын төлегісі келмеген соң ұрдым деп түсіндірді. Бойжеткен ішкі істер қызметкерлерінің осы істі екі мәрте қозғап айғақ таппағанына қынжылады. Ал айыпталушының туыстары басқа уәж айтады. Олар үш баланың әкесі қылмыс жасады дегенге сенбейді. Кейінірек күдікті жәбірленушінің отбасына 200 мың теңге ауызбастырық бермекте болған екен. Бұған дейін Айдана Досқалиеваны өлтірді деген күдікпен ұсталған Бекболат Қасанғалиевке қатысты сот процесіне Мәскеуден келген бойжеткен куәгер болуға әзір.